Сіздермен құрметті оқушылар, мен Алматы облысы Іле ауданы Қоянқұс ауылы номер 1-ші орта мектептің математика пәні мұғалімі Керимова Жаңыл Нүкенқызымын. Бүгінгі онлайн сабағымыздың тақырыбы аралас сандар. Сабағымыздың оқу мақсаты аралас сан анықтамасын білу, бұрыс бөлшекті аралас санға және аралас санды бұрыс бөлшекке айналдыру. Күтілетін нәтиже: оқушылар аралас сан анықтамасын біледі, бұрыс бөлшекті аралас санға айналдыра алады, аралас санды бұрыс бөлшекке айналдыра алады. Енді біз алдыңғы сабақтағы үй тапсырмасын тексерейік. Мен алдыңғы сабақта оқулықтағы 423-ші есепті үйге берген болатынмын. Яғни натурал санда аралас сан түрінде жазып, кестені толтырыңыздар. Осы кестедегі мәліметтерді қарап тексеріп шығамыз. Жақсы, кімде 5 есеп, немесе 6 есеп дұрыс жарайсыңдар, 4 есеп, 3 есеп дұрыс болғандары орташа, 1 есеп, 2 есеп болғандары талпынамыз. Тағы да оқу керекпіз. Енді графикалық диктант, яғни біз алдыңғы араластан тақырыбы бойынша не білеміз өткен тақырыптар бойынша, немесе жоқ деп жауап бересіздер. Бірінші сұрақ. Өзара тең бөліктер үлес деп аталады. Бөлшек сызығының астында бөлшектің алымы жазылады. Жоқ, әрине. 15 минут сағаттың 4-тен 1 бөлігі. Дұрыс бөлшек координаталық сәуледе бір санының оң жағында орналасады. Жоқ. Дұрыс бөлшектің алымы бөлімінен кіші. Төрттен бір бөлшегі дұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшек бірге тең немесе бірден үлкен. Дұрыс бөлшекті аралас сан түрінде жазуға болады. Жоқ, олай жаза алмаймыз. Біз тек қана бұрыс бөлшектерді жазады екенбіз. Жақсы, олай болса, осы жердегі 7-8 сұрақтың жауабын білемін. Онда сіз жарайсыз. 5-6 сұрақтың жауабын білемін. Жақсы, бірден 4 сұрақтың жауабын білемін. Қолымнан келеді. Ол үшін көбірек оқы. Келесі өзіндік жұмыс. Сіздердің оқулықтарыңыздағы 429-шы есеп. Тік 4 бұрыштың ауданы 23 см квадрат. Оның ұзындығы 6 см. Тік 4 бұрыштың енін аралас санмен жазыңдар. Екінші есебіміз 430-шы есеп. 8,7 аралас санын бөлімі 21-ге, 31-ге, 49-ға тең аралас сан түрінде жазыңдар. Уақыт сіздерге 5 минут. Сіздер стопқа қойып қойыңыздар кадрды. Сосын есептеп болғаннан кейін келесі видеомен тексересіздер. Жақсы. Олай болса 429-шы есептің шығарылуын көрсетейін. Тік 4 бұрыштың ауданы 23 см квадрат. Оның ұзындығы 6 см. Тік 4 бұрыштың енін аралас санмен жазыңыз. Жалпы, тік 4 бұрыштың ауданы дегеніміз ұзындығы мен енінің көбейтіндісі. Бұл жерден енін табу үшін ауданды ұзындыққа бөлеміз. Яғни 23 см квадратты 6 см-ге бөлеміз. Нәтижесінде 3,6 см шығады екен. Келесі 430-шы есеп 8,7 аралас санын бөлімі 21-ге, 35-ге, 49-ға тең аралас сан түрінде жазыңдар. Енді бұл жерде 7-ні 21-ге ауыстырып отырмыз. Яғни біз қанша есеге көбейтеміз, соған назар аударуымыз керек. 8,7-ден 1, яғни 21 болу үшін 3-ге көбейттік. 7-ні де 3-ге көбейтеміз, онда бөлшек өзі ермес үшін алымын да 3-ге көбейтеміз. Сонда 8,21-ден 3 бөлшегі шыға деген.
Келесі 8,7-ден 1. Алымында бөлімінде 5-ке көбейтеміз. Нәтижесінде 8,35-ден 5. Келесі 8,7-ден 1. Бұл жерде біз бөлімін 49-ға келтіруіміз керек. Ол үшін алымында бөлімінде 7 санына көбейтеміз. Сонда сіздерде 8,49-дан 7 саны шығады екен. Енді сіздерге үйге тапсырма ретінде оқулықтағы 427-ші есеп. Бос орындарды толтырыңыздар. Және осы үй тапсырмасын орындап, мұғалімдеріңізге жібересіздер. 5 саусақ әдісі бойынша қолдарыңыздың суретін салу арқылы өз-өздеріңізге кері байланыс жасадыңыздар. Жасаңыздар. Бас бармаққа сіз үшін не маңызды болды, не қызықты болды, соны жазасыз. Сұқ саусаққа нені түсіндіңіз, сол туралы. Ортаңғы саусаққа сізге қиын болған тапсырманы. Төртінші саусаққа өзіңізге қандай баға қоясыз, соны. Шынашаққа әлі де не білгіңіз келетіні туралы жазасыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.